Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Rabbi israh li sadri ve yessir li amri ve ahlul ukdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antel alimul hakim. Thumma ma ba'd. Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekat. Kurmetli bavurlar, kurmetli istajerindeki bavurlar, bugünkü suhbatımız Allah bereket bersin. Пайдалы білім алуымыз Алла баршамызға нәсіп етсін. Алған білімімізге амал етуіміз нәсіп етсін. Бүгінгі кезек дәрісіміз Джамил Васая кітабы ғой. Дүние және ақыретімізге өсиет деген кітап бойынша дәріс өтіп келе жатырмыз. Біз өткен дәрістерімізде әдеп туралы мәселе көтерілген еді. Және біздер әдеп жақсы amallarda, sifatlarda boyumuzga yürüyen üçün adepsiz nesilette bölümümüz gerektiydi. Yani şariat tıyım salıngan sonunda bir amalları var. Sonunda yürüte şariat bizge. Sonu bilu arkalı biz adep buladığımız deydi inşallah. Yani köpçülükümüz oylayımızı tekkin adep deyip birinqa jaqsı nesilin yürüyen olamıza adep bolıp yürüyem. Jok. Bizler künadan tıyılgan kezide avtomatur adep de olabilirsin sen deydi. Yani künan bilu al gerek birinci. Kılmız degenler senin bilu arkalı adam odan tıyılatın bolsa inşallah. Ol adam avtomatlı türde ne boladı? Adepti boladı deydi. Bunu sol sözge tahırıpka oray. Bugünkü tahırımız inşallah. Tolabül ca ve manzilat bile ibadet. Yani sol kulşuk'un derecesini kötüretin. Oğan men bergizetin bir amal. Riyadan saqtanu degen taqırıpta bolat eken. Riya. Taqırıp qalay? Ya, riya gerçek deydi qazaq. Endi jalpı mana kitap boyunca anıqtamasını ayta salay, anıqtamasını bassayık. Riya degenimiz ne jalpı ol? Riya degenimiz. Haqiqatu riya. Riyanın haqiqatına keletin bolsaq, asl riya huwa talabul manzilati fi qulubun nas bi izhar hasal khair. Riyanın aslına gelet bolsak negizi mesele riya degenimiz ol bir jaqsı is jaqsı bir savap is istew arqılı adamların jüreğine jetu eken. Adamların jüreğine jetu üçin sen oğan birdenge körsetim kereksin. Немесе бірдің айтып беру керек. Сол жүрегіне жетудегі мақсатың сен оның артында бірдеңен көздеп тұрсың дейді. Сол үшін бірінші адамның жүрегіне жету керек адам. Яғни оның өмірінде, көңілінде сіз қалуыңыз керексіз. Тахадду рия және сол рияның және ең және оған қосымша негізгі мағынасы дейді. Huwa iradatul ibada bi ta'atillah. Allah subhanahu wa ta'ala'ga itaat, yani Allah'ın şariatını orunda arqılı, orunda arqılı. Pendenin qalawına jetu. Yani Allah'ın buyruğun orındap, biraq qayda ketesin bu men? Pendenin qalawına. Adamın közüne tüsesin. Ya mana kisi taqva adam eken, namaz qan kisi eken, imanda adam eken. Cuma'da gördüm, meşitte gördüm, hayırlılık jasağanını gördüm. Sözü tüzü eken, özü tüzü eken, ta baskasın baska. Jalpı osı aytılıp atkan söz, bul riya degen sözün anıqtaması eken. Ne boldı sonmen jalpı aytatın bolsaq? Bulay, kısqatıp aytatın bolsaq, riya degen ne eken? Bir maksatlı közdep, adamın jüreğine jetu üçün, jüreğine jetu üçün. Sonra bir jaqsı amal jasaysın deydi. Bir hayırlı ızgı amal jasalınadı. Және ол ызгы амалды Алланың шариғаты бұйырғандай қып істейсің де, бірақ соны істеу арқылы адамдардың көңіліне, адамдардың жүрегіне орнығасың дейді. Сөйтіп адамдар саған сене бастайды. Сенімділікке сен жетесің. Мына адамға мен сенемін дейді. Иманды адам ғой бұл дейді. Енді мұсылманға, иманды адамға сенбей кімге сенемін дейді. Иә? Соны не риа деп айтады екен. Алла сақтасын.
Bağla bugün takırımız o şeyinde bu inşallah. Yani bugün bir derste bunu ötemiz de tol ayakta almayımız. Allah kalsa kilis derse gene bunu calgasa da. Ötken bu riya gerçek degen öte ülken mesele. Bunu bu ayak tüsünüzdür. Birev ülken tağılay savap istedik de baytek şey. Bir keremet ızgam al istedik birev. Ya? Немесе қарапайым мысалмен айта салайын, үлкен сауап не нәрсе? Қаз күнде біреу қиналып жатқан адамға біреу баспана алып берді, да? Не алып берді? Үй алып берді. 5 баласымен қалып кеткен бір анаға үй алып берді біреу. Біреу. Сол баспана алып берген адамның көңілінде мынау рия болса, ешқайсы қабыл болмайды. Өте аянышты нәрсе де, ойлаңызшы. Бұлай қарасаң керемет амал ғой ол. Yani akşasını kıyıp, Kuday üçün deyip, birevde jarılqap, köngülünün aulap, kuantıp, üy alıp berdi. Arasan, tauday savap koy, bizim köngülün mümkün, bizim o esebim boyunca, keremet ülken savap. Ya? Bırak sonun içinde ne bu kosılıp ketse? Riya. Riya ne de baytcan elde? Şariğattın talaptarın eskere oturup, bir amal jasalına da, sol arkalı, adamların razılığına bölünesin deydi. Riyanın anıqtaması sol. Yani bunlar biz riya degen nersen bağırla bilip almasak, onda jağaday bir tauday tauday savap istegen eşkaysı kabul bolmaydı degen söz. Bul öte mağızı ders. Ötken Allah Taala onun sanına qaramaydı. Allah Taala onun sapasına qaraydı. Al sapalı bolu üçin sapalı bolsun. Üç şart tabul kerek. Birinci şariatqa say bolu kerek. Şariatqa. Екіншісі ол Құдай үшін болу керек. Құдай үшін, иә, жаңады. Құдай үшін деген екінші жағында риягершілік деген нәрсе бар. Яғни риядан аман болу керек адам. Үшіншісі әтір сол сауап үміттенемін деген, әтір мен адамдық миссиям ғой деген нәрсе болу керек те. Сол кезде ол сауап толық қанда кемелдікке жетеді дейді. Енді бұған дәлел айтатын болсақ, жалпы мынау неге байланысты? Адамдарға көрсету үшін істелінген амалға келетін болсақ, иә? Оны Алла Тағала Маун сүресінде айтады, Аузу биллахи миштанир ражим. Фавайлул лил мусаллин. Сондай намазхандарға вайл болсын дейді. Вайл деген бұл тозақтың бір шұңқыры. Сондай намаз қандай намазханға? Алладина хум анис салатикум сахун. Нем құрайды оқитын намазына. Намазына былай қат мән бермейді. Оқса оқи салады, оқмаса қоя салады, артына бір жинай салады, қаза қыла салады. Ана пәленшеге қарағанда мен оқып жүрмін ғой әйтер бір жинап оқсам да, қаза қып оқсам да дейді, оқып жүрмін ғой дейді. Деп өзі және өзін ақтағысы келеді. Бар ол болмайды. Және әлләдіне хум юрауун, және уайл болсын сондайларға көрсету үшін. Ya namazın körsetu üçin oqqandar qara. Namaz nem qurayda oqıp jürgen adam bar onun içinde. Jäne ikinci sapta adam bar eken, qanday adam ol? Körsetu üçin oqıydı. Oqıy berin etir. Dostlarım bär oqıp atır go, oqıy berin. Olar da bilsin mende namaz oqıya alatındığımda, körsin olar da. Bağla ol namaz körsü üçin oqmaydı namazda. Namaz birege körsetu üçin emes, birege dalil degimiz kelmeydi. Бізге ешкіммен неміз шаруамыз болмау керек. Алла парыз еткендіктен намаз оқуымыз керек те. Біз жәннатта үміт етіп намаз оқымаймыз. Тозақтан қорыққандықтан арақтан тыйылмаймыз да. Алла Тағала бұйырғандықтан намаз оқимыз. Алла бұйырғандықтан арақтан тыйыламыз. Ал жәннат тозаққа келетін болсақ, ол Алланың ісі. Алла үкім шығарушы Алла. Ал намазбен есептесетін болса, ешкімнің сауабы жетпейді жәннатқа кіруге. Ол белгілі хадис бойынша. Сол үшін Алла Тағала соны Құранда айтып жатыр. Және уайамнаунал мауун. Және сол көмектесетін адамдардан тиіп қоятындар. Е, көмектеспей ақ қой пәленшеге, не істейсің ондай? Деп өзі көмектеспейді. Және біреу көмектесіп жатса да, оны сөз қылады. Соны тоқтатушылар дейді. Соларға уайл болсын дейді Алла Тағала. Үш адамды айтты бұл жерде. Енді пайғамбар сәлемнен сұрайды. Сәәлә ражул фақал я расулла фима нәжә. Я расулла осы құтылатын жайында құтылу дегендер кімдер? Солар туралы айтыңызшы деген кезде пайғамбар сәлем айтады.
En la ya'malu abdu bi ta'atillahi yurudu biha nas. Kıyamette kutulgısı kelgen adam, kıyamette ya, karanızlar, hadis-i rasulma ayıp jatır. Onda ol adam Allah Ta'ala'ga kulşuluk kılgan kezde adamların közüne tüsüp adamlar oğan kızık emes dedi. Yani köngülünde adamlar emes. Belkim ol sonday amal jasaydı Allah üçün amal jasa adamına kutlat dedi. Bu hadis. Bu degen söz barlar bizim amallarımız kabul bolu üçün jaña aytılgandai onun kuramında hiç kanday bir payız emes 0-0 tağı bir denge payızı işinize bulmak gerek. Riya geçiklerce bulun. Cüzde cüz, 200'de 200, mıngda mıng payız Allah için bulmak gerek. Mod so kezde o amal ne bulat bağırlar? Kabul buladı. Rasul samayda ahvafum. İnne ahvafum ahvafu aleykum min şerk al asgar. Rasul samayda men sizlerden kişi Allah'a serk kosudan korkam deyin Rasul salam. Bilesizler şirk degen bu öte ülken kuna. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de айтады, "Бүткү күнәләремне кеширемин илля ширк" деген. Тек қана маған қосқан серік үшін о күнәні кешірмеймін дейді. Енді Расул Саме айтып жатыр бізге, "Мен сіздердің ширк кіші, сірк Аллаға серік қосуларыңыздан қорқамын" деді. "Қалу ва ма ширк аласқар я Расулла?" Яй Алланың елшісі, "Кіші ширк дегеніңіз қалай кетті? Ол қандай ширк ол?" Біздің білетініміз айтыр, ширк дегенді түсінеміз. Ширк деген Аллаға серік қосу. Allah'a serik kosudun kışkantayı türü ğanday türü ol. Deyip sahabalar, bağırlar sıradı olsun her seni. Şöyle Rasul Samay dedi. Riya dedi. Riya ekin. Riya, bu Allah'a serik kosudun en kışkantayı türü ekin. Riya. Her men gire, ana bassa kavamdır sahte. İsa Kuday'ın balası, Uzayr Allah'ın balası deyip yani ülken şirk olar endi. Al şirktin en kışkantay türü kalında ekin? Riya deyip aytı Rasul Salam. Yaqul azza ve celle yevmil qiyama. Qiyamet günü Allah Ta'ala bulay deyip aytat deyip Peygamber Salam aytat. İza jazal ibad bi amalikum izhabu ila allazina kuntum tarauna fid dunya. Ertin qiyamette adamlar istegen savaptarının alu üçün Allah'ın huzuruna kelet dedi. Ya Allah, meşit soqqam, jol soqqam, savap istegem, üy alıp bergem, savabım qayda? Kayda savap. Dep osunday savaptarın kelet deydi. Sögüse Allah Ta'ala olarak aytat deydi. İzhabu ilan ladine kuntum tarauna fid dunya. Sendir ana dünyada biriyodu mengzep istedindir o amaldarında. Sendir soğan barında da aytat eken. Yani kim üçün istegin edindir on. Sol ümit ana palenşe üçün edi o. Sendir soğan barındar. İzhabu soğan barındar. Ya? Fanzur ve hal tajiduna indahum al jaza. Mümkün barıp köründe suyakta savap tabasındır mı sodan? Sen de sodan sorandır deyip Allah Ta'ala onu kabıldamaydı dedi. Allah saktasın. Ötkene bu kasirettin kasireti barlar. Ötkene adamzattın en soğungu turaktaladın mängi oranımız ol ahiret. Ahirettin patçası Allah Subhanehu ve Teala. Patça kabıldamaydı. Sen ola batsın, mına ömürde bərin hatırdın deyip barıp dursun. Barsan Allah kabulamayadır sen. Ne de batır? Sen kim üçün istegin edin? Atak, madak, maqtau, kim üçün, pelenşe. Soğan barındır. Savap sol beretince sen de son ümitten istegin edin der. Deyip Allah Ta'ala kabulamayadır dedi Allah saktasın bağla. İsta'izu billahi azze ve celle min jubbul hazn. Rasul samayette Allah'dan jubbul hazn'dan pana tilen der. Allah'dan jardim sorandır dedi. Kiyin sahabalar sorad, "Ve ma huwa ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, ey Allah'ın elçisi, jubul hazn degeniz ne ol? Dere Rasul samatti, "Vadin fi cehennem u'ida lil qura al mara'in." Jubul hazn degen bul bir şunqır dedi. Tozaqın bir şunqır dedi. Ol cehennem bir şunqırı, ol şunqır u'idda, ol dayındalınğan kimler üçin dese, lil qura lil mara'in körsetu üçin Quran jattagan qariylarga dayındalgan şunqur ol dedi. Endi qarangizlar, bu yerde aytat qaldılar, demek Quranni körsetu üçin dawsa demeken, mıqta oqiydi eken. Sonday üçin jattagan qariydin özinde şunqur bar tozaqta. Son jubbul huzn deb aytiladi. Al endi Quran qarasaq subhanallahning kalami.
Biz ойлаймыз ғой енді Алланың қалемін жаттағанда рия болуы мүмкін бе? А, рия ол жерде де бар екен. Ал оның бер жағында дүниені қоя беріңіздер. Сонда қандай рияның көп жерде бар да рия? Өткен біз ойлауымыз мүмкін Алланың қалемін жаттағанда рия бар ма? Я өздері рия бар екен. Өте ықтият болуымыз керек та. Құран жаттайық иншалла. Бірақ кім үшін жаттайық? Алла үшін оқиық. Алла үшін болған кезде иншалла онда Savap ерекше болады, Алланың алдында мәртебе басқаша болады. Расулсам айтады: "Инна фи зилль арш яум ла зилля илля зилхуху ражул тасаддақа би яминихи када юхфиха ан шамайлихи." Ертең қияметте аршының көлеңкесінде ешқандай көлеңке жоқ күні аршының көлеңкесінде болатын адамдардың қатарында дейді. Тұратын адам дейді. Солардың бірі бірегейі 10 қолы берген садақаны сол қолы білмеген адам дейді. Енді ол жер айтып атқан шейх не айтады? Өткені бұл неге оң қолын сол қол деп неге айтты десе, мынау риядан сақтанған адам екен. Тіпті садақаның өзін бергенде бауырлар ықтият болып беріміз керек екен де. Садақаны қалай беру керек? Жасырын. Садақа негізінде бауырлар барынша жасырын болған сайын сауап көп болады. А енді оған жаңа рия деген нәрсе араласып кетсе, онда ол сауабын не істейді? Сауап өрде болмайды. Керісінше өрде күнә басталып кетеді. Рия не деп айтқан енді хадисте? Рия кіші ширк. Аллаға серік қосудың ең кішкентай түрі сол. Солсын садақа берейік, амал жасайық, бірақ ниетімізді турлап алайық. Және қолымыздан келе мүмкіншілік болса оны жариялай бермейік. Барынша жасырайық. Бірақ Алла Тағала мәртебеңді көтеріп соған қараймай әшкерелеп қойса Алла тарапынан. Мен біз тарапынан болмау керек та әшкерелеу. Алла қаласа сауабымыз әшкерелеп қояды. Алла қаласа күнәңді әшкерелеп қояды сен. Алла қалаған пендесін көтереді, қалаған пендесін түсіреді ғой. Пайғамбарымыз айтады: لما خلق الله الأرض مدد بأهلها فخلق الجبل فسيرها أوتادا للأرض فقال الملائكة ما خلق ربنا خلقا هو أشد من الجبل فخلق الله الحديد فقطع الجبل الله سبحانه وتعالى منا جيرد جرات ريدا الله جيرد جرات تقول يا بس كذا توسينش بو بزيك جسد بيرجن جيرد الله تعالى جرات كين осы жерге Алла субханаһу ва тааля қазық қылып қағып тауды жаратты дейді. Тау бұл жердің тепе-теңдігін ұстап тұр. Жердің анау машинаның доңғалағында бар ғой. А? Иә. Сол сияқты мына жердің тепе-теңдігін ұстап тұру үшін жерге тауды қазық қып қаққанда Алла тааля. Сол тауларды көрген кезде періштелер айтты дейді, расалсам айтады. Періштелер айтқан екен сол кезде. Енді таудың мықтылығын көрген, иә? Ғалымдар айтады, таудың қазір биіктігін көріп тұрмыз ғой. Дәл сондай биіктіктегідей, сондай биіктіктің астында екеуі бар дейді, төменде тұр. Бір бөлігі жоғарыда тұр дейді, екі бөлігі астында тұр дейді ғой, таудың. Соны періштелер көрген, қалай болғанын. Сол кезде айтқан екен олар: "Ма халақа раббана халқан хуа ашаду мин аль-джабал." Осы таудан да мықты не нәрсе бар екен Алла Тағала жаратқан жаратылыстың ішінде деп сөз болды дейді араларында дерсілерін. Сол кезде Алла субханаһу ва тааля хадидті жаратты дейді, темір жаратты дейді. Темір тауды не істейді? Темір тесіп жібереді ғой тауды, бұзады ғой темір. Небір таулар жоқ қылып жіберіп жатыр ғой технология, темірлер. Сол темірді жаратты дейді. Содан соң олар темірді әңгіме қылды. Темірден кейін сүмма халақан нар, темірден кейін Алла Тағала олар мықты деп тұрған кезде отты жаратты дейді. От темірді не істейді? Балқытып жіберді. Фаадаб аль-хадид. Темір балқып кетті. Сүмма амараллаху аль-маа би итфан нар. Одан соң Алла суға бұйырды, су отты сөндірді дейді. Жаңа күшті болып тұрған от не болды? Су құйып қойған кезде мықты болмай қалды. Мықты болса сөнбеу керек еді. Ва амара рих фагаддарат алма. Сонан соң Алла Тағала мына желге бұйрық берді дейді. Жел келіп нені суды
анау испарение дейміз ғой. Анау буға айналдырып, иә, бұлтқа айналдырады ғой. Суды алып кетті дейді осылай. Фақталафат малайкат фақалат. Сөгізде періштелер өзара дауласып қалды бұлар. Е, біздің мықты дегеніміз барған сайын мықтылар шығып барады. Басында тау мықты еді. Темірдің алдында тауың түк болмай қалды. Темір мықты деп тұрған еді, от келді, балықты жіберді. Отты не сөндірді? Су. Су қайда кетті? Бу боп ұшып кетті, жел айналдырды ғой. Сөзі періштелер өзара жаңадай дауласып қалды. Нәсәлуллаһа тааля Алладан сұрайықпын деді. Бұдан да не бар ма? Күшті нәрсе бар ма бұдан да? Қалу я Раб, ма ашадда ма халақта мин халқик. Қал Аллаһу тааля, я Алла Раббымыз, я Алла, осы желден де күшті нәрсең бар ма жаратқан? Деп сұраған кезде Алла тағала айтты дейді. Lam akhluq khalqan hu ashadda alayya min qalb ibn adam hina yatasaddaqu bi sadaqatin bi yaminihi fa yakhfika an shimalihi fa hadha ashaddu khalqan khalaqtuhu. Сөзі Алла тағала айтты. Ең мықты нәрсе жаратылыстың ішінде адамның баласының, Алланың баласының жүрегімен берген садақасын, оң қолы берген садақасын, сол қолы бермеген сол амалын жасырса, ең күшті нәрсе осы деп айтты Алла тағала. Бұл хадис. Бауырлар, мына осыдан ақ білейік, біздің садақамыздың қаншалықты деңгейін көрсеңіздер болады да хадис бойынша. Жаңағы алып таулардың өзі сіздің жасырын беріп айтқан садақаңыз жүрмей қалды оның алдында. Көрдіңіздер не нәрсе болып отыр мына жерде. Бірақ жаратылыстың ішінде ең күштін Алла тағала осыны айтты дейді. Ол не нәрсе? Yani riyadan aulaq bol. Kuday üçün kömektes, ber, jumsa, bir Allah üçün bolsun. Jüreginde Allah bolsun, Allah üçün boldu. Jibere ber. Riyadan aulaq bolsan inşallah sol amalın sen jaratılışın içindeki en küçtü sol deb aytdı Allah Taala. Bul hadis bolar. Fa baka Muaz hatta zanantu annahu la yasqutu summa sakata summa qala sami'tu Nabi sallallahu alayhi wasallam qala li. Мына хадис жеткізген кісі айтады, мен Муаздың жылағанын көрдім дейді. Оның кішкене өзіне келгенін қаладым, ол өзіне келді. Кейін одан сұрадым, иә Муаз. Қулту лаббайка би аби анта ва умми я Расулллах. Сөй Муаз айтып берді дейді. Атанам сіздің жолыңызда құрбан болсын я Расулллах. قال إني محدثك حديثا حفظته نفعك وإن أنت ضيعته ولم تحفظه إن قطعت حجتك عند الله يوم القيامة يا معاذ يا رسول الله атанам сіздің жолыңызда құрбан болсын маған бір осындай бір білім хикметін иә даналық несін айтыңызшы сұраймыз ғой енді ұстаздар көріп қалған кезде иә бір өсиет айтыңызшы бір уағыз айтыңызшы дейміз сахабалар пайғамбарымыздан хадис айтыңызшы дейтін сөзі пайғамбарым айтты иә Муаз деді мен саған бір хадис айтамын деді егер сен оны сақтап қалсаң деді сақтаудағы мақсат яғни жаттаудағы мақсат оған амал ету деген сөз яғни біздің шариғатымызда хадис жатта десе міндетті түрде онымен бірге не едармен қарай жаттаудағы мақсат не хадисте Құран жатта десе, одыр да солан мәселе. Соны айтты, я Муаз, мен саған бір хадис айтам деді. Егер сен оны жаттасаң, ол саған пайда береді деді. Егер сен оны айырылып қалсаң деді, ол да ертең қияметте Алланың алдында саған ешқандай дәлелің болмай қалады деді. Істеген амалдарыңды дәлелдейтін сенде хужжа болмайды деді. Сөйтіп пайғамбарымыз бастады әңгімені. Инна Аллаһ тааля халақа сабаат амляк қабла яхулуқа самават вал ард. Алла тағала аспан мен жерлерді, иә, жеті қабат аспан, жеті қабат жер бар ғой. Сол аспандар мен жерлерді жаратпай тұрып Алла тағала жеті періште жаратты дейді. Неше періште жаратты? Жеті періште жаратты дейді.
Sonra sen Allah Teala aspandar cırattı da söyledi her aspanga cengar her perişten kopuydu. Kaya bizi körüp durganına bir perişten, buna bir aspan ol bir kabada. Osudan Armen qaray neşe kabat bar hali? Armen qaray biz körmey durgan 6 kabat bar. Jene bargan sayın ülkeye de olar. Bargan sayın. Kaya bizim körüp durganı alıp na aspanımız onun altında aspanın altında kışkentay jüzük sıyaqtı olup kaladı. Kışkentay olup kaladı. Ол екеуі қосылып оның ар жағындағының алдында сондай жүзік болып осылай барған сайын үлкейе береді аспандар. Енді сол әр аспанға жаңадай періштелерді қойып қойды деді. Малекан бауабан алейха қад жаллалаха айзамаха. Және олардың жұмысы әр аспанда баулар есіктер бар. Сол есіктің қақпашысы бекіткен соларды. Өткен бір жерге кіру үшін есіктен кіру керек адам. Сол есіктің алдында күзетшілер болады. Рұқсат берсе кіресің ішке. Рұқсат бермесе кіргізбейді сені. Demek bu aspan degenimiz bunun kakpaları var eken. Sol kakpada turatın kimler var eken? Hadis boyunca düşünsek perişler var eken. Ol perişler aspan jok kezden var eken. Allah onlar birinci jaratkan, kin aspandar jarattı. Kin her jeti kabat aspanga jeti perişlerini koydu dedi. Kakpasında turat olar dedi. Fatasa'ada l-hafzatın bi amel abd. Min hina asbaha ila hin amsalahu nuran ka nur shams hatta idha su'adat bihi ila sama dunya zakatahu fa kasaratuhu fa yaqul malik lil hafza. Sütüp mana jaqta tömende aspanın tömende adamların istegen savabın misal pelenşenin bir savabın perişte köteredi. Bizim savablarımızı bawurlar perişteler köteredi. Qayda köteredi? Aspanga köteredi. Aspanga köteriledi. Сөйтіп аспан қабатына баратқан кезде ол сауаптар нұр болып барады екен. Күннің сәулесін секілді. Өте сондай нұр шашып, аспан қабатын нұрландырып, жаңа періштелік сауапты көтереді екен аспанға. Сөзі жаңа бірінші қабатта тұрған періште бар ғой. Жаңа қақпада тұрған. Төмендегі періштелер алып барды сауапты. Анау қақпаны ашпай отыр. Сөйтіп айтады екен. İdribu bi hadal amal vajku sahibi. Ya buna savabı kaydan alıp gelindir sindir. Ya pelinçe. Kaydan alıp gelindir son apar beytine, cüzüne orunlar dedikken son. Kabuldan baydı. Ne için dese? Ana sahibul gıyba. Amarani Rabbi an la adaga amal man iqtaba nas yücevizni ila gayri. Ve etkene ayda deken birinci kabatta durgan perişte gaybat var o gaybatçılar. Со ғайбаттардың басшысы мен дейді екен. А ол бірден көріп қояды екен. Амалдың ішінде ғайбат болса дейді. Араласқан болса ғайбат деген жаңағы нәрсе. А Раббым маған бұйырған амалдың ішінде ғайбат болатын болса өткізбе есіктен. Өтпейді. Деп өткізе алмай қалады дейді. Бірінші қабатта дейді. Енді хадис жалғасып жатыр. Содан соң кейін періштелер тағы бір екінші адамның сауабын көтереді дейді. Жаңа жақсы амал көтерілді. Оның да жаңағыдай бір керемет нұрланып, аспан қабатын бәрін толтырып, сөйтіп бірінші қабаттан өтті ол дейді. Оның құрамында не жоқ бірақ? Ғайбат жоқ екен да. Ол екінші қабатқа кетті дейді. Екінші қабатқа барған кезде, сол жерде қақпашы тұр ғой. Сол жерде айтады екен жаңа. Qufu wadribu bi hadha al-amal wajhi sahibi. Mana qaydan alıp kelindir, yüzüne apar orundar an adamın. Ötkizmeyin deydi eken. Ya nege ötkizbeysin? Innahu arada bi amal hadha arada dunya. Amarani Rabbi an la adaga amalahu yujawizni ila ghayri. Innahu kana yufaqqiru bihi ala an-nas fi majalisihim. Aytadı eken. Ötkene ol adam osa savapta dünyanı maksat etip istedi. Дүниені Алла үшін емес. Әте дүниеге қол жеткізу үшін осындай сауап істеді ол адам. Ал мен соған жауаптымын. Мен бірден көріп қоямын. Сол үшін Алла Тағала маған не әмір еткен дүние үшін болған сауаптарды өткізбе. Өткен оның мақсаты иннаху кана юфақру бихи аляннас. Адамдарға өзі даңдайынсып мен сондаймын енді. Деп көрсету үшін еді ода дейді. Иә, отырған мәжілісте бас қосып отырған ішінде ол сол жерде бір керемет адам болып көрініп отырды да мына жерде.
Үйтіп атырмын, сүйтіп атырмын, ой деп. А ол сауап дейді, өткізбеймін деп, екінші қабаттан істей алмай қалды. Жарайды, ғайбат жоқ, бірақ құрамында не бар екен да оның? Не бар құрамында? Дүние үшін сауап істелінген де бірақ. Сауап бірақ сыртқы форматы сауап амал. Бірақ ішінде дүниені меңзеген бұл дейді. Одан үшінші адамның сауап көтеріледі. Ол да жаңадан нұрланып, оның садақалары, ораза, намаз сияқты сауаптары бар дейді. Екі қақпадан өтті бұл дейді. Бірінші қақпа не еді? Ғайбат жоқ оның амалдарының ішінде. Екіншісі дүниеге, дүние деген нәрсе жоқ. Үшінші қақпаға кетті дейді. Үшінші қақпаға барған кезде Малик-ül Муаккил сөйледі, сол қақпада тұрған жағаға жауапты періште айтады екен: "Қуфу вадрибу би хадзал амал важиб сахибихи." Мына сауапты қайдан алып келдіңдер? Барып сол адамның жүзіне орындар осы сауапты. Өткізбеймін. Өткені ана Малик-ül Кибр. Өткені тәкаппар болған адамдардың басшысы менмін деп айтады екен. Алла маған сол мансапты маған бекіткен. Бұның сауап амалдарының ішінде кибр бар дейді. Не бар? Тәкаппар деген не? Өзін жоғары қою. Сен кімсің дейді ғой? Мен танисың ба дейді. Жоқ қыз жерін дейді ғой, а? Жоқ қыз жерін ба дейді. Мұны сол кейбірің әңгімес сол. Бәсіптасын. Сөйтіп айтады екен, Алла тағала мен әмір еткен, бұндай амалда ішінде осындай кейбір бар нәрсені өткізбе. Иннаху кана йатакаббару аля нас фи мажалисихим. Өткен адамдардың ішінде ол тәкаппарлығын даңдайсын деді. Мен деп, аспан тіреп тұрғандай болады ғой. А ол амал өтпейді. Ренжіме. Қайдан алып келдіңдер, апарып жүзіне ұра салыңдар, ол өтпейді деп. Нешінші қабат бұл? Үшінші қабаттан өткізбейді дейді. Одан төртінші адамның амалы кетті, қараңыздар енді. Жаңада періштелер оның бәрін сауапты нұрландырып, бауырлар, ертегі емес, аш айтып қояйын, бұл кім айтып жатыр мына сөздерді? Пайғамбар алейхиссалам айтып жатыр. Демек осындай нәрсе, бұған иман келтірдік біздер бауырлар. Міне, пайғамбар айтты ма, демек ол сондай ол. Ал мына ортада жүрген періштелер оны білмейді ғой. Олардың миссиясы сауаптарды жинап, алып кетіп жатады. Анау хадисте келеді ғой, Алла тағала біліп көріп тұрып сұрайды ғой. Сендер барған кезде пендер не істеп жатқан еді дейді. Не дейді олар? Біз барған кезде намаз оқып тұрған еді дейді. Кейін сендер сімендерің ауысып кеткен кезде не істеп жатқан олар дейді? Намаз оқып тұрған еді деп айтады ғой хадисте. Болды, олар білмейді. Олардың жұмысы тек қана келеді, сімен ауысып алып кетіп тұрады. Келеді, кетеді, басқасы келеді. Ал бірақ анау аспандағы қойып жатқан жаңа тұрған періштелердің миссиялары басқа. Олар ары бері жүрмейді олар. Олар сол қақпада тұрады екен. Басқан кезде таможнада тұрады ғой. Шекарада. Иә? Аниятын қанша турлап алып келсең де, граничада өткізбеу керек олар. Аманат қой ол. Қылмыс өтсе, олар қияметте жауап береді. Сол сияқты бұлар жауап беретін таможниктер ғой, жаңа аспандағылар. Біздің тілмен айтқан кезде. Сөйтіп 5-ші қабатқа кетті. 4-ші қабатқа кетті дейді. Бұл да жаңа намазы бар, қажылығы бар дейді, умрасы бар дейді, субханалла. Аспанды да енді нұрландырып 4-ші қабатқа кетті мынау дейді. Жа, 3 қабат аман есен өтті бірақ. Не жоқ құрамында? Рия жоқ. Рия жоқ, алхамдулла. Кейін? Дүние үшін емес. Кейін? Тәкаппарлық жоқ. 4-шіге кетті бұл. 4-шіге барған кезде жаңа сөз айтады екен өрдегі жаңа. 4-ші қақпадағы періште айтады екен: "Бұны қайдан алып келдіңдер? Кім істеген бұны?" Ей пәленше адам, мен керемет сауапты қарасай, нұрланып тұр. Жоқ, вақифу вадрибу би хадзал амали важиб сахибихи. Қайдан алып келдіңдер, апарып соның жүзіне ұра салыңдар. Өтпейді. Өткізбеймін дейді екен. Не үшін десе, өткені идру бихи зохри ва батники ана сахул ажаб амаран рабби ан ла ада амалаху би ижавизуки иля гайри иннаху кана иза амала амалан адхала ал ажаб фи амалихи. Өткені ол адам амал істеген кезде өзінің амалына ғажаптанып жүретін адам дейді. Ғажаптана береді. Е, мен шынымен сондай екен, мен өзім білмейді екенмін ғой кім екенімді. Елдің бәрі айтады, бәсе қараймын. Айтады ғой, мен мықты екенім қанымда дейді ғой, мен бай екенім, ата бабам бәрі бай болған дейді. Немесе мен сондай екенмін, ата бабам бәрі сондай болған деп өзін ғажаптана береді де тұрып алып. А мына періште айтады, мен соған жауапкермін дейді. Амалдың ішінде не болмау керек?
Sen özüne ғажап таныға алмайды бауырлар. Абай атамыз не дейді? Адам бір боқ көтерген боқтың қабы дейді. Боқтан сасық боласың? Әні? Абай атамыз екі ауыз сөзбен біздің анықтамамызды беріп қойды. Кім екеніңді? Не деп отыр бізді? Боқ көтеретін қапсың сен деп отыр. Бірақ ертең өліп қалсаң, сен одан да сасық, боқтан да сасық боласың деп отыр. Ғажап танамаймыз бауырлар біздер. Ғажап тануға болады тек қана Алланың құдіретіне ғана ғажаптан. Аспанға қара, машалла де. Субханаллах, қандай құдіретімен жаратқансын. Жемиске қара. Кім осындай бір алманы жасай алды? Ғажаптанатындай кім не істеп отыр? Жоқ. Ғалымдар айтады. Бір құдіретті көрсе адамдар барып суретке түсіп, оны қол таңбасын алып әлек болады дейді. Алланың салған суретіне қарамайсыңдар ма? Алланың салған суреті 4 мезгілге түрленеді. Ал ана құдіретіңше бітті сол бір салған сурет тұрады өмір бойы солай. Не өзгермейді, түрленбейді. Соны ғалымдар айтқан, сен не ғажаптанып атсың оған дейді. Сен Алланың салған суретіне ғажаптанбайсыңдар ма деген де. Демек амалымыздың ішінде бауырлар не болмау керек екен? Ғажаптанып өзіңді қуып жүрсең, құдай сақтасын. Төрінші қабатын өтпей қалады сенің амалың. Яғни амалдың құрамында контейнердің ішінде ол нәрсе болмау керек ғой. Иә? Сөйтіп өте алмай қалды дейді. Одан 5-ші адам ба? 5-ші адамның амалы көтерілді. Бұл өтті бәрінен. Жаңа 4-ден өтті, 5-ке бар тірелді бірақ. 5-те жаңа сөз айтты, қабылданбайды, өткізбеймін деді. Барып жүзіне ора салыңдар. Не үшін деген еді? Ол айтты: "Ана малекул хасад иннаху кана яхсуду нас ма ята'ламу ва я'малу бимисли амалихи." Өткені мен деді. Мынау хасад қылатындар бар ғой, көре алмайтындар. Көре алмайтындарға жауапкер адаммын деді. Мынаның амалының ішінде деді. Сол хасаттық деген амал келген амалдарын көріп тұрмын дейді. Бұл адам адамдарға хасат қылатын еді деді. А? Хасат деген не? Көре алмайды. Қазақ дейді, байдың малын байғұс қыз қызғанды дейді. Біреудің амалын біреу қызғанып отыр да. Хасат қылып отыр. Сол хасат бауырлар харам болады шариғатта. Тек қана хадис бойынша екі адамға хасат қылуға рұқсат берілген. Екі адамға біреу кім? Білім алып, Құран жаттап, уақытын білімге алып жатқан адамға қызығып, хасат қылсаң болады. Мен уақытым өтіп барады, ана адамды қарашы, Құран жаттап жатыр, субханалла. Екінші кім? Жомарт бай. Ақшасын, дүниесін салып жатыр Алла жолында. Менде де дүние болса, дәл мен сол сияқты істейтін едім ғой деп хасат қылуға осы екі адамға пайғамбар ислам рұқсат беріп қойған да. Ал қалған еш нәрсеге хасат қылуға болмайды. Хасат қылсаң харам боласың сен. Және мына тақырыпқа қатысты не болды бауырлар? Ең маңызды субхан амалың қабыл болмай қалады сен. Амалдың құрамында не болмай қалады? Жаңағы неден өтпей қалды бұл? 5-ші есіктен. 5-ші қақпадан. Одан 6-ші қақпаға кеттік енді. 6-ші адамның несі көтеріледі амалдар дейді. Оның ішінде зекет бар дейді, намаз бар дейді, уал хадж уал умра ва сиям, ораза бар дейді, умра бар дейді субханалла. Сөйтіп 5 есіктен амалдың бәріне өтті ол. Жаңа айтылған нелер жоқ оның құрамында. Бірақ неге 6-ші есікке барып тоқтайды ол да дейді. Сол жерде періште айтады екен. Мынаны қайдан алып келдіңдер? Апарып жүзіне орындар. Өткізбеймін дейді екен. Не үшін десе, иннаху кана ла йархаму инсанан қат. Мин ибадаллахи асабаху балан адаран адара бихи. Бәл кана яшмуту бихи. Ана малики рахма дейді екен. Айтады екен, мынау адам дейді. Өте мейірімсіз адам. Бұл адамдарға Алланың жаратқан жаратылысына мейірімсіздік қылатын еді мынау адам. Жанашмайды екен де ішінесеге. Ол зиянға ұшырап жатыр ма, оның жаны ауырып жатыр ма, өлейін деп жатыр ма, қарамайды. Айтады екен, ал мен сонда мейірімсіз болған адамдарға өшірге жауап бермін, өткізбеймін дейді екен. Демек біздің амалымыздың ішінде бауырлар мейірімдік деген нәрсе болу керек екен да. Мейірімдік деген не? Жанашырлық. Жанашырлықпен болу керек та. Жарайды мұсылман ба ол, мұсылман емес пе, адамның баласы ғой. Жарайды жолдың жиегінде бір мысық бешара. Аязды тоңып өлейін деп жатыр. Жаратылыс бір мақұлық қой болды. Алып алды бір жыл жерге апарып қойып тамағын беріп, иә? Солында нәрсе болу керек те біздің бойымызда. Өз байқап жүрмей ма деп кейде анау байқаймыз ғой кісілерді. Ана жолда көлікпен келе жатқан кезде жолдың бойында нелер анау қарғалар қонады ғой. Не үшін қонады қарғалар? Трассаға не үшін қонады? Бөлексе жүр. Жоқ.
Не үшін қонады? Дәндер шашылып жатыр ғой. Анау фуралар ары бері тасып жатыр ғой, астық тасыған кезде шашылып төгіледі. Мен соған ризық ғой былайшқанда. Сон кейде ана бір сапарда болып қаламыз кейде байқайында жігіттер кейде рульде отырып алған. Андай бір топ қарғалар ана жерде. Енді үлкен скорстта келе жатыр. Тоңыз баспан кеп өтеді ғой соның арасынан. Ішінде біреу өлді бешара. Мен айтып, "Ей, сәл баспайсың ба тоңыз?" Ой, менде постоянно осындай болады дейді. Болыш, мейірім жоқ та, субханалла. Жарайды, ол бешара өзінің азығын жеп жатыр. Қайдан білесің сен андай темір тұлпармен қатты скорстта келе жатқанын? Білмейді ғой ол бешара. Өткен ода не жоқ? Ақыл жоқ оларда. Яғни оларда біз сияқты ақыл болса, олар басқаша өмір сүретін еді. Ақыл жоқ. Сол үшін бала, біздің бойымызда не болу керек? Мейірім болу керек. Иә? Жаратылысқа, құсқа, табиғатқа адам айтпай қойын. Бүткіл жаратылысқа махлуқ деп айтады соны. Холық жаратушы, махлуқ жаратылған. Әрбір махлуққа бойымызда не болу керек екен иншалла? Мейірім болу керек екен, амалымыз қабыл болу үшін. Мына кісінің амалында ондай нәрсе жоқ екен, жанашмайды екен. Сүйіп өтпей қалды дейді. Өткізбеймін дейді екен. Өткен құрамында мейірім жоқ дейді. Одан 7-ші адам кетті. 7-ші адамның амалы көтеріліп жатыр дейді. Оның ішінде жаңағыдай біздің күнделікті айтып керемет, иә, сауап бар енді. Ораза, намаз, сондай зекеті бар дейді Құдай субханалла. Сондай көп амалдары бар дейді. Соның бәрін күннің жарығындай сондай періштелер көтеріп дейді. Және мағху сәлесті әліф мәлік дейді. 3000 періште көтеріп бара жатыр дейді. Жеті қабат аспанға. Жаңа мына 7-ші адамның амалын. Бұның несінде өте көп нәрсе бар дейді. Неше мың періште? Мен хадисте 3000 періште деп айтты. Файузайуна иля сама сабиқ. Бұлар 7-ші аспанға жетіп барады дейді. Файақул лахум малекул муаккил биха. Сол кезде періште айтады екен, бұл кімнен алып келдіңдер? Қайдан алып келдіңдер? Пәленше төменде мен осындай адам алған керемет сауап. Сол кезде айтады екен ол, "Қуфу вадрибу би хадал амал важхи сахибихи." Апарыңдар да жүзіне ора салыңдар, өткізбеймін дейді екен. Неге өткізбейсің? Өткен айтады екен, "Идрибу бихи джаварихаху, ихфулу бихи аля қалбихи, иннаху ахжабаху ан раббихи, кулли амал лам юрад бихи важхи раббихи. إنه أراد بعمله غير الله تعالى إنه أراد رفعة عند الفقهاء وذكر عند العلماء والسياسة في المدائن أمرني ربي أن لا أدع عمله بجواز إلى غيري дейді. Өйткені бұл адам және сол амалдарын дейді, жүзіне ғана ұрмаңдар дейді. Оның денесіне ұрыңдар, иә. Оны апарып жүрегіне апарып тығып қойыңдар осы амалдарын. Не үшін, неге ондай амал болды десе, өйткені бұл адам дейді, бүткіл жүрегімен, денесімен Алла үшін істеген жоқ бұл амалдарды. Міне бүгін тақырып қатысы жері 7-сінде тұр екен да. Тақырып қалай болды бізде? Рия. Демек, рия үшін істелінген кезде деп отырмын жерде. Адамның денесі жүрек бәрі кетіп қалады екен ғой соған. Болды, соған аяғы салпақтап жүгіре береді. Әйтеуір сол амалды бітіргенге дейін. Бірақ ниет жүректе тұр. Бұл ниет қандай болған? Алла үшін емес. Көрсін енді адамдар көрсін, білсін мен сондай азамат екенімді, иә. Жай адам емес екенімді білсін адамдар. Айтып жүрсін ертең, кітап қып шығарсын мен, кино түсірсін мен дейді. Көшенің атын берсін менің атыма дейді. Деп сөйтіп дауласатындар бар Құдай сақтасын. Ал сондай амал дейді, мына шеперші айтып жатыр, оны апарып тек қана жүзіне, осыған дейін бәрі бетіне ұра бер деді ғой. Мынаны деді, бетімен тоқтамаңдар дейді. Мына денесіне, жүрегіне апарып тығып қойыңдар сол амалын дейді. Бұл өтпейді дейді. Өйткені бұл амалдар Алла үшін болмаған еді дейді субханалла. Сөйтіп рас алсам сөзін жалғап жатыр. Ва тасахадал хазат би амали абдин салат ва зака ва сема хаж ва умра ва хулика хасан ва сум закара лиллахи тааля ва шайаху малаикатин самават хатта яхтау бихил худжаб куллуха илля Аллах азза ва джалла фа яқифуна байна ядайхи ва ашхадуна лаху бил амалин салих ал мухлис лиллах. Сөйтіп дейді. Енді қараңыздар, 7-ден жеті аспаннан да өтетін адам бар. 8-ші адамның амалы кетті енді. 8-ші адам кетті. Бұл 7 қабат атып басымен өтіп кетті бұл амал дейді. Құрамда не жоқ? Ғайбат жоқ, альхамдулиллах. Кейін? Дүние үшін емес. Кейін? Тәкаппарлық жоқ. Ғажаптанбайды. Істесем альхамдулиллах дейді. Мен істеп отырмын, Алла істеп отыр бәрін. Өзіне ешқандай ғажаптанбайды. Кейін?
Бир өзгө көрө алмаушулук менен сондай харам жол менен болгон жок. Адал эңбек менен болду. Кийин мейримдик бар мында. Бәрине жанашылык менен карайт. Неси сиде атыр, үрүш калса да исраф болмасын деп орунду пайдаланат. Бәрине мейримдик менен сийт. Кийин Алла үчүн истеген. Я? Реагерсиз жок. Сүйтүп өтүп кетти бул дейт. Сүйө перишти оны керемет кып оны көтөрүп дейди. Allah Subhanahu ve Teala'nın huzuruna, Allah'ın huzuruna usungan kezde o samallardı. Allah aytat dedi: "Feyekullahu Allahu lahum antum hafizatun ala amali abdi ve ana raqib ala nafsihi." Sendir pendemnin amalın gana baqlay alasındır sendir. Demek olar aytdır o endi. Ana o joq, mana o joq, bär aman, oş amal durs boldu bär. Al men dey degen sen pendemnin köre almayatkan nafsi men körüp turam dedi eken da Allah Taala. Sendir sırtkı körünsana körüp ya mana durs boldu dep oylap tursindir o. Al men onun nafsisin baqlaymın. Inna hulam yuradni bi hadal amal wa rada bihi ghayri. Ötken ol adam pendem men aytayın bunu. Bul meni qalagan joq. Durs qoy Allah qoy biraq dep meğan dep Allah'a serik qosqan qo mun adam. Allah'ın seyir. Yani riya da var da burada. Fa aleyhil la'nati. Allah aytadı eken, bul pendeme Allah la'net bolsun. Menin la'netim bolsun deyip aytadı dedi adam bu. Qara, amal keremet bolup bargan edi Allah'ın aldına. La'net uçurup ketti adam. Men aytayın sizlerge, bul adam men üçün bolgan joq. Kim üçün boldu? Palenche üçün boldu, tülenche üçün boldu, e? Sol üçün bol la'net bolsun. Сөзі пешілердің бәрі шалар күллахум алейхи ләнәтуху ва ләнәтуна. Е, Алла сенің лағнетің болсын, біздің де лағнетіміз болсын онда бұл адамға. Деп, ва тақул самават күллуха алейхи ләнәтуллаһ ва ләнәтуна. Бүткіл аспандағы, бүткіл пешілер Алланың лағнеті болсын, бәріміз лағнетіміз болсын. Ва талаануху самаватус самаа ва ард ва ман фихинна. Жеті қабат аспан жермен қосып, ішінде не бар? Бүткіл періште ол адамға бәріне лағнет айтады дейді. Хадис осымен тамам. Не болды сонда? Сонда не болды? Қараңыздар, қандай үлкен бір амал болып жасалынған сияқты еді. Алла сақтасын, аузы білле, лағнетке ұшырап кеткен адам. Рия. Рия. Міне жаңа басында айтқаным сол. Керемет таудай сауап деп ойлаймыз. Бірақ оның құрамына кішкене бір көрінер көрінбей бірдеңе кірді ме рия деген нәрсе бітті оның бәрін құртады. Оны есіне шығарма. Оны ғалымдар былай түсіндіреді. Бір мешок картошканың ішінде бір шірген картошка түсіп кетсе дейді. Не болады? Бәрін жұлып кетеді дейді. Бәрін мусорға лақтырасың ғой, керексіз болып қалады дейді. Сол сияқты сенің қандай істеген үлкен-үлкен сауаптарыңа дейді, рия араласып кетсе дейді, қабылданбайды дейді, өтпей қалады. Оның бәрі не өзіңді пайдалана алмайсың, өзгеге де ұсына алмайтын, пайдалана алмайтын амалға айналып кетеді дейді. Жаңа басында ескерттім сіздерге, бұл рия тақырыбына енді кірдік. Алла қаласа келесі дәрісте бұны жалғастырамыз. Және бұл рияның жалпы мына денемізге қатысты, мына дене бітімі бар ғой, біз жаңа айттық. Сыртқы көрінісімізге қатысты рияның араласатын 5 түрі бар екен. Неше түрі бар? 5 түрі бар екен. Оны Алла қаласа келесі дәрісте өтеміз иншалла, оны біз білуіміз керек. Оны қазір біліп алмаса, оны точно орнамыз біреуіміз барамыз да. Байқаусызда ой ниетің дұрыс қой, главное ниетің дұрыс қой деп орнай бересің да барып. А оны денеңді де, жаныңды да, тәніңді де риядан сақтауың керексің сен. Оны иншалла біз дәрісте өтетін боламыз.